Осы баспанаға қатысты тағы бір ақпарат, және ол қуанышты жағдай. Алматы облысында талай жылдан бері баспанаға зар болып, тас моншаны паналап келген көпбалалы ананың арманы орындалды. Бес перзенті бар Жанболатовтар отбасына жергілікті әкімдіктің бастамасымен белгілі кәсіпкер үй алып берді. Көпбалалы анаға 4 бөлмелі пәтердің кілтін облыстың әкімі Амандық Баталов табыс етті. Қуанышпен Мақпалдың 5 баласы бар. Осы уақытта дейін әркімнің табалдырын күзетіп, әбден шаршаған отбасы тармоншада тұрып келді. Үйдің жалғыз асыраушысы отағасы, бірақ ол тұрақты жұмысқа орналаса алмайды, себебі сол қолының саусақтары дұрыс бүгілмейді. Оған қоса бір көзі нашар көреді. Сондықтан тек уақытша жұмыс деп нәпақасын тауып жүр. Қалада тұрғалы осы 2019-ға дейін міне, квартирадан квартираға жүргенімізге көп болды. Тапқан табысың жетпейді баспанаға. Жемде жұмыс істейтін грузчик боп, бірде бар жұмыс, бірде жоқ. Әйелім үйде бала шағамен. Отбасының әлеуметтік жағдайының ауыр екендігін естіген жергілікті билік өкілдері бұған бейжай қарамады. Олар тез арада демеушілерді тауып, Жанболаттар отбасына Рысқұлов ауылынан 4 бөлмелі жаңа баспана алып берді. Сол балаларымыздың болашағы. Кімбіліміне Қуаныш бауырымыз бен Мақпал қарындасымыз жас. Әлі талай балалар дүниеге келеді. Сол балалар ертең осы мемлекетіміздің өркендейтін, өркендейтін осы кісілер болады. Сондықтан мына рахмет барлықтарыңызға. Пәтер жағалап көшіп қонып жүрген Қуаныш пен Мақпал тосын сыйға әлі де сене алар емес. Сондықтан олар қол ұшын созып көмек көрсеткен кәсіпкерлерге алғыс айтты. Өте қуаныштымын, барлықтарыңызға рахмет. Өте толқып тұрмын, бүгін жағдайды көріп, өте қуаныштымын. Жеткізе алмаймын жоқ қуанышымды. Енді Қуаныш Жанболатов екі қолға бір күрек іздеп әуре болмайды. Өйткені атқарушы билік өкілдері оған тұрақты жұмыс тауып беруге көмектеспекші. Ал кәсіпкерлер мұнымен шектелмей, көпбалалы отбасына азық түлік пен жиһазды да әкеп береміз деп отыр. Алмат Әбдіраман, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.